Карлтан, құрметті телекөрермендер, ағарып атқан таңдарыңыз нұрлы болғай. Таң несібесі Тәңірден. Бүгін маусым айының 6-шы жылдызы. Апта күні бейсенбі. Эфирде Көкше телеарнасының шымылдырғын түретін Көкше нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы. Доброе утро, дорогие телезрители! В эфире утренняя программа «Көкше нұры». И сегодня снова вместе с вами я, Нурсултан Ибраев, и моя соведущая Балауса Жақсыбай. Встречайте этот день вместе с нами, с телеканалом «Көкше». Бодрствуйте и радуйтесь, и тогда у вас без сомнений будет все хорошо. Звоните к нам в студию по номеру 252505 и передавайте свои приветы и поздравления, а также делитесь своим настроением вместе с нами. Я, құрметті телекөрермендер, біздің бағдарлама арқылы туған-туыстарыңызға, сәлемдеріңізді жолдауларыңызға болады. Сондай-ақ, жеке мерекелері болса тағы да құттықтап, бізбен тікелей байланысқа шығуға мүмкіндіктеріңіз бар. Ол үшін 25-25-05 тікелей номерге хабарлассаңыздар жеткілікті. Балауса, я думаю, что нашу первую музыкальную композицию мы посвятим нашим дорогим телезрителям. Я біз әдеттегідей үрдістен жаңылмай, бүгінгі бағдарламамыздың шымылдырғын әнмен ашайық тамылжыған әнге құлақ түріңіздер. Hey, hey, hey.
Ұғымдан бұсаған, елім менің аңсаған, тас болаудан бұсаған. Бізді тамашалап отырған ардақты ағайын, сіздерге таңның сәлемін жолдаймыз эфирде. Көкшенұры таңғы танымдық көңілі ашар бағдарламасын ары қарай жалғастырамыз. Байланыс нөміріміз 25-25-05. Сондай-ақ біз бағдарламамызды ары қарай таңның жаттығуымен жалғастыруды дұрыс көріп отырмыз. Нұрсұлтан, таңғы жаттығуды жасау менің ойымша біз үшін де, біздің көрермендеріміз үшін де пайдалы, сондықтан да таңды бой жазудан бастаған дұрыс. Да, Бауса, я думаю, ежедневная утренняя зарядка помогает взбодриться и зарядиться энергией на весь день. Я думаю, наши спортивные наставники помогут вам в этом и настроить на продуктивный рабочий день. Итак, вместе с нами встаем поближе к телевизору. Вашему вниманию рубрика 3-4. Доброе утро, с вами спортивный комплекс «Агример Астык». Меня зовут Елена. Руки вверх. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Руки на пояс. Поехали. Круговые вращения. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Руки назад. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Вперед. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Руки в стороны, поехали. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Две руки. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. С ногой. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. На месте. Выпад в сторону, поехали. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. На месте. Полуприсед. Поехали. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. На месте. Нога назад, выпад. Поехали. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Еще. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Останавливаем дыхание. Вверх. Вниз. Еще. Құрметті телекөрермендер, күнтізбеде 6-шы маусым жаз айының алғашқы күндері де басталып кетті. Сіздердің де жаздың басталуымен құттықтаймыз және де көңіл күйлеріңізде керемет деген ойдамыз. Бүгінгі күннің елеулі оқиғалары жайлы біз сіздерге келесі айдарымызда көрсететін боламыз. Мұқият, зер сала тыңдап, бізбен бірге болыңыздар. А в следующей нашей рубрике вы узнаете о самых значимых и интересных событиях в истории 6 июня. Смотрим вместе с нами. Жыл бұрын дәл осы күні, яғни 1882 жылы американдық Генри Сили алғашқы электроүтікті патенттеген болатын. Ал бұған дейін үтікті пештерге салып қыздыратын болған. Олар тез суып, маталарды үтіктеу үшін жарамсыз болғандықтан 19-шы ғасырдың екінші жартысында Еуропада газ және май негізінде жұмыс істейтін үтік пайда болды. Олардың суы деңгейі неғұрлым төмен болғанымен, олар өте қауіпті деп танылған. Осы қажеттіліктер негізінде су жаңа электроүтік ойлап табылып, патенттелген болатын. Жыл сайын 6 маусым күні Ресейде заманауи орыс әдебиетінің негізін қалаушы болып саналатын Александр Пушкиннің құрметіне орай Пушкин күні аталып өтіледі. Дәл осы күні 1799 жылы Мәскеу қаласында Александр Пушкин дүниеге келген болатын. Осыған байланысты Ресей президентінің жарлығымен 2011 жылдан бастап жыл сайын 6 маусым күні орыс тілі күні аталып өтіледі. Бүгін Швецияда ұлттық Швеция күні, немесе басқаша айтқанда швед туы күні аталып өтіледі. Ресми түрде бұл мереке 1983 жылдан бастап тойлана бастады. Бұл күн тарихи екі датамен байланысты деп саналады. Алғашқысы дәл осы күні 1500
2023 жылы Густав Эриксон Швеция королі болып тағайындалған күн. Және 3 ғасырдан астам уақыттан соң 1809 жылы 6 маусым күні Швецияның жаңа конституциясы қабылданған болатын. 1916 жылдың 6 маусымы Швеция күні деп тасаналса, 1983 жылдан бастап ұлттық Швеция күні болып тойланады. Жыл сайын осы күні Украинада журналистар күн аталып өтіледі. Бұл бұқаралық ақпарат қызметкерлерінің мерекесі Украина президентінің ұсынысымен тойлана бастаған. Жыл сайын 6 маусым күні Қазақстанда қаржы полициясы күні аталып өтіледі. Тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2011 жылғы жарлығы аясында бұл күн мемлекеттік мерекелер тізіміне қосылған болатын. Дәл осы күннің таңдап алыну себебі 6 маусым күні алғашқы салық қызметі саласында сыбайлас жемқорлық пен қылмысқа қарсы күрес жөніндегі арнайы орган құрылған болатын. Ұйқысынан енді ғана оянып, біздің арнаға қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз Көкше арнасында. Көкше нұры таңғы танымдық көңілі ашар бағдарламасы тікелей эфирде өз жұмысын ары қарай жалғастырады. Біздің байланыс нөміріміз 25-25-05. Сәлден соң біз студия меймандарымен таныстыратын боламыз. Арнадан алыстамай бізді тамашалаңыздар. Ну что ж, а сейчас мы прослушаем специальную музыку перед тем, как познакомиться с нашими дорогими гостями. Құрметті телекөрермендер, біз тікелей эфирде жұмысымызды жалғастырамыз, және де сіздерге уәде еткендей студиямыздың мейманымен таныстырғымыз келіп отыр.
Бүгін бізде қонақта Әділ Балтабаев, Жас қанат республикалық байқауының жүлдегері. Көкшетау қаласының намысын қорғап, жүлделі үшінші орынды еленіп келген жас әнші бүгін бізде қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Здравствуйте, Әділ. Қайырлы таң баршаларыңызға. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй керемет, енді ең жоғары деңгейде. Көптен көп рахмет біздің шақыртуымызды қабыл алып, осынау керемет жеңісіңізбен бізбен бөлісуге келгеніңізге алғыс білдіреміз. Сіздерге шақырғандарыңызға көптен көп рахмет. Вот расскажите подробнее о вас. Обо мне? Меня зовут Адиль Балтабаев. Я на данный момент являюсь заместителем художественного руководителя Кокшетауского университета Абая Мырзахметова. И теперь к этим регалиям прибавилось еще одно такое почетное для меня звание. Одно, наверное, из самых главных в жизни на данный момент. Стал обладателем третьей премии и бронзового крыла «Жас-Канат 2019». А как вообще попали туда? Попал, изначально к нам в Акмолинский областной молодежный ресурсный центр пришло положение с республики о проведении областного этапа этого конкурса, потому что, поскольку конкурс действительно серьезных масштабов, изначально проводился областной этап у нас здесь в области, и по заведениям учебным были разосланы положения. И, естественно, я сначала подумал отправить туда студентов, потому что сам являюсь, ну, как в преподавательском составе, и посмотрел потолок возраста для прохождения на данный конкурс, и указан было не то 29, не то 30 лет. Поскольку у меня 22, я подумал, почему бы нет, тоже поучаствовать, и, наверное, сначала было не особо красиво поучаствовать вместе со своими студентами, и, к сожалению, их, и, наверное, для моего счастья, я одержал победу в этом конкурсе и получил путевку на республику. Керемет. Әділ, сіздің жеңісіңіз жайлы сәлден соң жалғастыратын боламыз. Дәл қазір біздің әріптестеріміз дайындаған «Сіз білуге тиісіз» атты танымдық айдарды бірге тамашалайтын боламыз. Құрметті телекөрермендер, назарларыңыз бізде болсын. Не переключаемся. Дәрумендердің барлығы кептірілген жемістерде толығымен сақталады. Сондықтан оны азық ретінде әрі емдік мақсатта пайдалануға кеңес береді диетолог мамандар. Мысалы, алманың қақтары бауыр мен бүйректің саталмасуын жақсартып, жүрек пен асқазан ауруларын емдейтін қасиеттері бар. Күнделікті тамақтану барысында кептірілген жеміс-жидектерді молынан пайдаланыңыз. Жиі тұтынатын болсаңыз, тырнақ пен шаштың қатаюына, жүзіңіздің ажарлануына жақсы көмектеседі. Кептірілген өріктің құрамында 46% қант және 15% су бар. Піскен өрікке қарағанда йодтың мөлшері де көп. Назарда ұстайтын жайт, күніне кептірілген өрікті 100 граммнан артық пайдалануға болмайды. Мысалы, қара өрік ас қорытуға көмектесіп, артық салмақтан арылуға септігін тигізеді. Кепкен қара өріктің артықшылығы ішек жолдарын жақсартатын қоректік талшықтарға бай. Бұл адам ағзасындағы зиянды қалдықтарды сыртқа шығаруға жақсы көмектеседі. Одан бөлек, өнімді жиі пайдалану жан күйзелісіне қарсы тұруға көмектеседі. Кептірілген жемістерді кез келген адамның тұтынуына болады. Барлық ауруға ем екенінде қаперіңізде ұстаңыз. Бірақ аталмыш дәндерді артық мөлшерде жеуге болмайтынын ескерген абзал. Ну что ж, а я напоминаю, что вы находитесь в прямом эфире утренней передачи Кокшенура. Наш номер 25-2505. Вы можете к нам дозвониться и передать привет своим родным, близким, друзьям. Я олай болса, біз тікелей эфирде жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Әділ, сізге қояр сұрақтарым көп, бірақ ең алдымен осы байқаудың талаптары қандай болды, және осы байқауда өтудегі сіздің ерекшелігіңіз қандай болды деген сұрақ туындап отыр. Осы байқауға өту үшін ең алдымен өзіне қатты ұнайтын және де көпшіліктің ұнатып тыңдайтын әндерін жіберу керек. Заявкамен бірге үш әнді жібересің. Сонымен қатар өзің толтырған анкета, ол жақта енді андай «я жоқ» деген сұрақтар емес, толықтырып енді бүкіл ақпаратты салып сол анкетаға бір 20-30 беттің көлемінде анкета толтырып жібересің, және де профессионалды түрде жасалған фотосессия. Кейін сен мен, егер сен конкурстың бүкіл талаптарынан өтіп жатсаң, сен мен режиссер хабарласады. Егер бір түзетулер, немесе бір өзгертулер керек болса, саған мүмкін мынау ән келмей жатыр дейді. Немесе бес қатысушы бірдей ән жіберіп қалуы мүмкін, өйткені ондай вокал конкурстарында болады.
вокал конкурсы деген кезде, енді бүкіл әншілер көбінесе өздерінің дауыстарын көрсетуге тырысып, жаңағы Жутем, Селин Дионның сондай бір әлемдік хиттерді жіберетті. Бірақ өкінішке орай ондай ой тек сен жалғыз сенде ғана емес. Басқа қалалардағы да балалар дәл сондай ойлайды. Сондықтан көбінесе әндердің бірдей болып қалғаны жиі болып тұрды. Сондықтан режиссер бізбен хабарласып, мысалы, әндердің жалпы стилистикасын өзгертейді. Мүмкін бұл ән тым баяу, тым бұл конкурсқа келмейді. Мысалы, опералық әндерді ол жақта айтуға, мысалы, бір ерсі көрінеді. Сондықтан ән конкурсын талабына сай, сондай бір заманауи жастарын тыңдайтын әнді болу керек. Аделя, расскажите, в каком жанре вы исполняете песни? Вообще, я пою в основном поп-музыку. И в конкурсе отправил, на конкурс, вернее, отправил три песни. Две из них были такого более эстрадного жанра, и одна из них была классическая. К сожалению, некоторые изменения внесли в мой список, потому что оказывается, что ту песню, которую отправил я, отправили также несколько участников, поэтому нужно было заменить. И также вы понимаете, что это передача, вернее, ну как, программа, которая выйдет на телевидение, и нельзя, чтобы все участники пели одну лирику. А певцы, вы сами знаете, любят пострадать, там, попеть о любви, о том, о сём. Поэтому, да, заменяли очень у многих участников репертуар на что-то более подвижное, эстрадное, то, из чего можно сделать красивое шоу, интересный концерт и зрелище. Керемет. Осында республикалық ауқымды жобаға қанша үміткер қатысты? Жалпы енді режиссерлардың айтуы бойынша, биылғы жылы бұл жобаға 80 дей ма, 60-та есімде жоқ нақты. Адам өздерінің заявкаларын жіберді, бірақ арасынан 15 адам іріктеуден өтіп конкурсқа өтті. Бірақ өкінішке орай Шымкент қаласының тағы бір қатысушысы, Анастасия, қатыса алмай қап, 14 адам қатысты республикамыздың 10 қаласынан. Әділі, вот это у вас же не первый конкурс, в котором вы участвуете, да? Ну да, конечно, поскольку с детства каждый из нас поет, для нас конкурс это как практическое задание. Ну, то есть мы чему-то обучаемся в студии, вокалом занимаемся, и нужно где-то показывать то, чего ты добился. Ну и для самоутверждения ты должен по-любому ездить на конкурс. Поэтому с детства мы, начиная с городского уровня, и постепенно ты повышаешь уже областные мероприятия, затем республика, затем, если у тебя есть собственные средства, либо есть спонсор, ты едешь за границу на международные конкурсы. Да, конечно, такие были. Но Жасханат все равно это один из самых главных, а возможно самый главный вокальный конкурс. Не именно, я сейчас не говорю о телепередаче, да, как, например, «Голос» или «Казахстан Даусы» или «Икс-фактор». Нет, именно вот вокальный конкурс, который оценивает твои вокальные возможности, твою манеру поведения на сцене. Жасханат один из самых, наверное, авторитетных таких конкурсов, поэтому, да, это самый такой главный конкурс сейчас на данный момент. Әділ, шынымен де, біз сізбен келісеміз. 1992 жылдан бастап, Қазақстанда бастау алған аталмыш байқау. Қазір біздің республика көлемінде жалпы республикадан да тыс, өте танымалдылыққа ие байқаулардың бірі. Біздің білуімізше, осы байқауда танымал Қазақстан эстрадасының әншілері Мадина Садуақасова, Жанар Дугалова, және де Сәкен Майғазиев сынды әншілеріміз осынау байқаудан шыққан болатын. Сіздің қазіргі таңдағы осы өнер жолындағы алғашқы сатыларын бастап отырсыз. Алдағы жұмыс жоспарларыңыз қандай енді? Сізде осы өнер саласында қандай жұмыстар жасалып жатыр? Алдағы жоспарлар, енді әрине жасқанға қатысар алдында бір халықаралық деңгейдегі дәл сондай үлкен ауқымда өтетін сайыстарға қатыссам деген ниеттер болған. Бірақ өкінішке орай заявка жіберер алдында өздерінің бір талаптары болады. Сол талаптары бойынша, егер сен мысалы өзінің республика көлемінде бір сондай ауқымды конкурста жеңістерің болмаса, сен мысалы Славянский базар немесе Новая волна деген конкурстарға заявканы жібере алмайсың. Енді жасқанаттан үшінші орын алғаннан кейін есіктер Құдайға шүкір ашылды. Енді ойланбастан мысалы спонсорларды іздеп, әдемі репертуар таңдап, өзінің бар күш-жігерін салып, Белоруссиядағы Славянский базар байқауына қатысуға болады. Енді беруге, заявканы беруге себептер енді бар. Сол жұмыстармен айналысып жатырсыз. Керемет. Өзіңіздің репертуарыңызда авторлық әндер бар ма?
Өкінішке орай жоқ. Алда қалай енді армандарыңыз, жоспарларыңыз? Жазу керек негізінде. Қазіргі енді қарап тұрсақ, телевидениеде жалпы Гакку арнасынан көрсетілетін клиптердің, әндердің көбісін қарап тұрсақ, барлығы авторлық әндер болып тұр. Сондықтан ондай практикамда болған жоқ, бірақ екемін бар сияқты. Жазуға болады негізінде, музыкалық білімің бар болып тұрса, е, болады. А вот, Адиль, у вас, получается, три песни подготовили на конкурс, да? Да. Какую-то из них вы можете для нас исполнить, для дорогих телезрителей наших, если есть возможность? Кадес Рамай Тагдар Бумайд. Я во втором туре, получается, было три этапа, и во всех разных этапах пели разные песни. На второй тур режиссер утвердил мне песню «Марселя», «Бул Эмрде». Если... Шағын я үзіндісін да. Біздің көрмендерімізге орындап беретін мүмкіндік болса? Жұлдыздай жарқырайды, толқындай сарқырайды кен көңіре, тулайды жалындайды, еркіне бағынбайды тек. Асау бұл өмір, бұл өмірде сан тараулы жол бар. Болса дағы жан санаулы қолдар, алыс армас менің асыл арманыма. Жеткізеді ағарайлы таңдар, бұл өмірде, бұл өмірде, бұл өмірде. Керемет. Спасибо большое, да. Шынымен де, не үшін сіздің үшінші орында, жүлделі орында алғаныңыз енді белгілі болды. Шынымен, керемет. Теперь это поняли точно, теперь уже, да? Шынымен де. Сәлден соң біз сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Арнада шағын жарнамалық үзіліс. Құрметті телекөрермендер, арнадан алыстамаңыздар. Дорогие телезрители, сейчас мы переключимся на небольшую рекламу. Әлі күнгі дейін бұл жаңалықты естімедіңіз бе? Енді бізде сүйікті бағдарламаңызды немесе фильміңізді көру өте ыңғайлы. Теледидар сызақ, біз әр дайым жаныңыздамыз. Өз телефоныңызға Қазақстан қосымшасын жүктеңіз. Бұл менің Қазақстаным. Құрметті телекөрермендер, тікелей эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы өз жұмысын ары қарай жалғастырады. Күндеріңіз сәттілікке және берекеге толы болсын деген ізгі тілегімізді жолдай отыра ары қарай жалғастырамыз. А мы продолжаем нашу беседу с нашим гостем. Адиль, пожалуйста, расскажите о будущих планах ваших. Какие-то, может, зарубежные конкурсы будете вы участвовать? Планы есть какие у вас? Планы, они не появились после конкурса именно «Жасханат». До этого были и, как бы сказать, мечты, наверное, да, побывать где-то на таких конкурсах, которые действительно, ну, раскрывают полный потенциал артиста, потому что, конечно, в нашей стране получить на «Жасханате», да, призовое место – это очень почетно, но если ты привезешь призовое место, а то и гран-при, с международного конкурса, да, который проходит уже там не то 40, не то 50 лет, да, который имеет большой авторитет и вес, можно сказать, в эстраде отечественной, зарубежной, то это будет очень здорово и, думаю, раскроет весь твой потенциал, все твои возможности. Поэтому, да, я сейчас планирую готовиться и искать какие-то способы участвовать, ну, в международных конкурсах. Для меня сейчас, я не знаю почему, зациклен как-то на Славянском базаре, попробовать отправить заявку туда. Недавно, кстати, вот смотрел условия, положение, конечно, условия там, как конституция целая, вот такая вот книга. Нужно все прочитать, со всем ознакомиться, потому что условий действительно много. Но поскольку теперь есть призовое место на «Жасханате», у меня есть основания подавать конкурс, заявку на данный конкурс.
Керемет. Жаңағы жас қанат байқауына қайта оралатын болсақ, біздің білуімізше жүлделі бірінші орынды Шымкент қаласының әншісі алған болатын, yeah. Және де бірінші, екінші орынды еленген әншілердің сізден артықшылығы не болды? Сіздің ойыңызша, неліктен олар жүлделі орынды еленді? Жалпы енді бұл байқауға қатысқан қатысушылардың көбісі басқа қалалардың атын қорғап шықса да, олар Астана қаласында көбінесе өнер академиясында, немесе Шабыттың колледждарында оқиды. Яғни олардың кәсіби музыкалық білімдері бар. Мен мысалы үш қатысушымен бірге, бір үшеу ма, төртеу ма арамызда музыкалық білімі жоқ. Ол бір ақыреке көп жасарыма, та бір дидар, жоқ дидар емес бір. Есімде жоға бірде үш адам, сол музыкалық білімі жоқ, өздерінің қалауымен, жалпы ән айтып жүреді. Иә, қалғандары барлығы, немесе вокал мұғалімі, не эстрадалық әнші, не академиялық әнші. Сондықтан 14 адамның арасында, кәсіби әншілердің арасында енді алға шығып озу, бәйгеге түсу деген үлкен бір ауыртпалық болды, үлкен психологиялық жағынан. Неге екені, біз анкета толтырған кезде, сол анкетаны Мұрат Ажимович, конкурсының продюсері, барлық қатысушылардың көзінше сол анкетаңды оқып береді. Неге екені, әр қатысушы өз қарсыластары жайында барлық ақпаратты білуі тиіс. Сондықтан оқыған кезде бірінші анкетаны ашады, вот ты закончил Шабыт. Екінші анкетаны ашады, вот ты закончил Жүргенова академия. Ақырын-ақырын қобалжи бастайсың. Олар барлық кәсіби әншілер, қарсыластар мықты. Сол бірінші екінші орын алған балалар да дәл сондай. Дидар қазір Шабыт колледжінің 4-ші курсында, екінші орын алған Жанболат Ұзақбай колледжді бітірді. Одан соң өнер университет Шабытқа түсті. Қазір өзінің студиясы бар, вокал мұғалім болып істеп жүр. Мен өзімді кемсітіп отырғаным емес, жалпы енді артықшылық неде болған айтып жатсаңыз. Және де ол енді жюридің көзқарасына байланысты, енді неше түрлі факторлар әсер етеді ғой оған. Сен таңдаған репертуарыңа байланысты, мүмкін сол күні көңіл күйің болмай, әннің бүкіл қырын ашып көрсете алмаған шығарсың. Енді оны енді бір алла біледі. Енді жеткізудің өзі. Иә, жеткізудің өзі. Ол жақта енді сенің сөйлегенің, сенің тұрғаның, микрофонды қалай ұстағаның барлығы әсер етеді. Сахналық мәдениет деген барлығы қарастырылған шығар жан жақта, иә. Сіз өзіңіз әуесқой әншімін деп жатсыз. Сізге осы өнер қалай дарыды? Бала кезіңізден қайдан үйрендіңіз? Жалпы енді менің отбасымда менің әжем және менің әкем ән айтқан болатын. Әкем кезінде бір группада ойнаған, өзі гитарист болған. Сол енді барлық музыкалық қабілеттерім әкемнен бойыма сіңді. Және де 6 жастан бері әлі ауылда тұрған кезде менің әжем қалаға осы Көкшетаудағы Хамзина Редача Распаяна деген вокал мұғалімі, сол кісіге аптасына үш рет алып келіп жүретін. Сол әжеме үлкен көп рахмет, алғысым шексіз. Енді басым дейіп алғысымды білдіремін. Неге өйткені менің бойымдағы бар таланттарды ашып, сол басқалардан қалмасын, басқалардан кем болмасын, иә, бұл талантты ары қарай дамыту керек деп әжем көрген. Сол енді студияға апарып менің музыкаға деген сүйіспеншілігімді одан сайын күннен күнге арттырып, кейін Көкшетаудағы музыкалық мектепке мені домбыра класына жіберді. Сөйтіп ақырын-ақырын енді сен бала кезден мысалы сенің музыкаға деген сүйіспеншілігің болмаса да, десек те сен музыканттардың арасында жүрсең, күнде музыканты тыңдап жүрсең, сенің музыкаға деген сүйіспеншілігің не істесең де бәрібір пайда болады да, өйткені музыка деген сондай ұлы бір бойды, қалай айтсақ, құлақтан кіріп бойды алар әсем әнмен тәтті күйге деген Абай атамыз айтып өткендей, музыка деген сон махаббатты оятады. Сен махаббатың болмай жатса да бәрібір сені бір, қалай айтсақ, равнодушно тебя не оставит, енді жете алмай отырмын да. А вот говорите, если ваших любимых исполнителей, как, на кого равняетесь? Вообще, тоже был такой вопрос в анкете. Можно было представить пример из мировой эстрады и из отечественной. Не то чтобы равняюсь, очень нравится. Мне и нравилось творчество Майкла Джексона. Ну и как всему миру, я думаю, что невозможно не любить его
стиль, его манеру исполнения, да, его музыкальный вкус. Из ничего просто сделать шоу, это дорогого стоит, поэтому в первую очередь для меня Майкл Джексон, и до сих пор у меня всегда в наушниках по-любому есть его треки в плейлисте, там 2-3, но для себя, чтобы почувствовать его музыкальность, его стиль. И из отечественной эстрады равняться, конечно, на него очень тяжело, потому что его голос уникальный, наверное, вы понимаете, о ком я сейчас, Димаш Кудайбергенов, да, никто, наверное, так не споет, как он. Но, тем не менее, артисты многие равняются на его стремление, на его упертость, на его стержень, который помог ему достичь таких результатов. И сейчас он не то что покоряет, а уже покорил весь мир. Поэтому многим следует позавидовать и взять в пример его трудолюбие. Потому что Димаш точно так же с 6 лет, как его отдали в музыкальную школу на класс зомбры, и вот до сегодняшнего дня он обучается и не перестает себя совершенствовать, свои вокальные данные. И, ну, то есть артист большой букв, поэтому для меня Димаш Кудайбергенов. Ну, он вроде бы тоже, да, участвовал в Славянском базаре. Да, вот он точно так же в 2012 году. Там был вот интересный момент. По традиции Жас-Ханата мы садим деревья на аллее, ну, якобы, чтобы через 10-15 лет мы приехали и посмотрели на этот лес, который планируется, да, взрастить. И как же его называют там в кавычках, не то вот, лес Жас-Ханата или что-то типа такого. И нас водили для того, чтобы нам интересно было, для посмотреть на примере. Нас приводили к дереву Димаша Кудайбергенова. В 2012 году он участвовал и одержал победу, гран-при взял в возрасте 16 лет, кажется. И нам показали его дерево, это здорово, стимул и мотивация. Через несколько лет вернуться, посмотреть, насколько оно выросло, ухаживать за ним, там нет-нет, поливать, посмотреть. И Димаш Кудайберген одержал победу на Жас-Ханате, затем поехал на Славянский базар, и там же он победил. После этого он отправился в Китай, и с Китая его вот заметили. Все дальше, больше, Америка, Лондон, Франция, ну, вся Европа, весь мир сейчас перед ним преклонила колено, да, в творческом плане, если можно так сказать, в плане искусства. Россию сейчас он покорил, да, песня «Любовь уставших лебедей». Ну, то есть постепенно все происходит, и сейчас вот мы планируем то же самое. Сізге де әділ танымал әнші Димаш Кудайбергеновтың жолын берсін деген тілегіміз бар. Шынымен де біздің шағынғана Көкшетау қаласының осында керемет танымал әнші шығып отырғаны бізді қуантады. Біздің Қазақстан Республика көлемінде атымызды шығарып жүргеніңізге сізге тағы да алғыс білдіреміз. Рахмет. Көкшетау қаласының тұрғындары сіздің өнеріңізді тағы қай жерлерде көре алады? Өнерімді енді жиі болып тұратын қаланың сондай бір басты ғана емес. Енді қарапайым концерттерінде шақырып жатса ұйымдастырушылар мен қуана-қуана сол концерттерге қатысам. Және де қаламыздың сондай бір ең үлкен мейрамдарына арналған жаңағы 9 мамыр тәуелсіздік алаңында өтетін, Абылай хан алаңында өтетін барлық сондай бір басты концерттерде ән айтып жүремін. Енді мені танитын адамдар соны біледі, мен қандай концерттерде қатысатынымды. Көкшетау мәдениет сарайының сахнасында жиі болып тұрамын. Достар мәдениет сарайы, мен сол бала кезден жаңағы Арида Жарыспайынадан кейін үйге жақын болғаннан кейін Достар мәдениет сарайына ауыстым. Сол Достар мәдениет сарайында Жакупова Еңіл Тасыбекна деген кісіге вокалға барып жүрдім. Сондықтан Достар мәдениет сарайы және де Көкшетау қаласы мәдениет тілдерді дамыту бөлімінің басшысы Айгүл Бобекова бастауымен сол Достар мәдениет сарайынан ұядан ұшқандай болдым. Сол жер мені тәрбиелеп, мені сахнаға шығарып, сахна мәдениетін үйретіп маған. Сондықтан әр уақытта қуана-қуана стоп Достар мәдениет сарайының жүрегіме жақын, жанға жылы тигізетін сондай бір сахналардың бірі. Достар Көкшетау мәдениет сарайларында концерттерде жиі болып тұрамын, келіп тыңдап көріңіздер. Керемет. Жалпы өнер жайында айтып отырғаннан кейін біздің әріптестеріміз поэзия әлемінен сыр шертетін элегиялық этюдтер айдарын дайындаған болатын, барлығымыз бірге тыңдайық. Сейчас мы посмотрим рубрику, подготовленную нашим коллегой. Не переключаемся. Жайлауында жүрген жігіт бағып қой, дос келді деп жасап жатыр анық той.
алғашқы рет көріп тұрсың сен оны, нағыз қазақ, осы міне танып қой. Сәйгүлікті құйрық жалы таралған, сүйе тұғын қазақ осы қараңдар, қазақ осы күй шығарып ән салып, көкпар тартып, қыз ұлға жаралған. Қазақ осы, айтатуын желгесір, о ағайын, халық емес ол кесір, қазақ осы аңғал-саңғал жабусыз, қазақ осы ағыл тегіл күлгісір. Қазақ осы дала дейтін, күн дейтін, қазақ осы өнер алды тіл дейтін, қазақ осы қарасың ба, ақсың ба, қоңырсың ба жатырқауды білмейтін. Қазақ осы көргеннен танбайтын, той думансыз оты түзу жанбайтын, қазақ осы алудаяқ алатын, ал беруден алдына жан салмайтын. Қазақ осы ашық жарқын қабағы, қонақ келсе шабылып бір қалады, байқада тұр сағанда ол кетерде, ат мінгізіп жібек шапан шабады. Қазақ осы құда бол деп қинайтын, құдаларын құдайындай сыйлайтын, қазақ осы дүние мен малыңды оңды солды шашу үшін жинайтын. Қазақ осы жайып жатқан қанатын, батыр халық, ақын халық дәл аты, қазақ осы көзімсінген адамға, Насыбайға болып көліп қалатын. Жайлауында жүрген жігіт бағып қой, дос келді деп жасап жатыр анық той, алғашқы рет көріп тұрсың сен оны, нағыз қазақ осы міне. Ардақта ғайынар, арнада Көкшенұры таңғы танымдық көңілі ашар бағдарламасы өз жұмысын арғарай жалғастырады. Біздің байланыс нөміріміз 25-25-05. Қонақжай студиямыздың мейманына қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар, біз сіздердің қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Ну что ж, Адиль, расскажите нам, пожалуйста, о вашей семье подробнее. Братья, сестры у вас есть? Да, есть. У меня есть родная сестра. Жамиля зовут ее сейчас, она мать двоих детей, хотя когда-то мы вместе с ней также выступали. На самом деле у нее тоже есть предрасположенность к музыке, она очень хорошо слышит, очень хорошо напевает песни. В детстве когда-то напротив она впервые вышла на сцену, нежели я. Мы вместе с ней в детстве выступали на школьных концертах, на районных где-то, хотя я тогда еще не обучался в школе, но поскольку в деревне все друг друга знают, и меня вместе с ней, когда она в третьем, в четвертом классе училась. К сожалению, со временем она перестала уделять время музыке, и музыкальные способности, ну, куда-то они исчезли. Конечно, если не развивать, и нужно, да. Ну, любовь к музыке, конечно, осталась, все равно слышно, что она слышит, когда певец фальшивит или неправильно поет, или если песня не очень... как-то не заходит, да, если молодежным сленгом выражаться, то все это она понимает. Но... Ягни, вот посларыңыз бен барлығыңыз өнерге шақын екенсіздер ғой, е? Мамадан басқа. Мамадан басқа, вот, мама, да, мама, она как-то более у нас деловой человек, более коммерсант, более к деньгам, вот у нее все считать, дела, это все к маме, а вот по музыке это все у нас со стороны отца. Керемет. Әділ бізде уақыт өкінішке орай шектеулі. Дәл қазір сізде керемет мүмкіндік жақындарыңызға сәлеміңізді жолдап, көрермендерге қайырлы күн тілеп, және де осындай керемет байқауға қатысқысы келетін жас әншілерге айтар кеңесіңіз болса, мархабат. Ну что ж, дорогие телезрители телеканала Кокше, в первую очередь хочу пожелать вам хорошего, отличного и продуктивного дня. Все зависит только от вас. Проснитесь с улыбкой, начните свой день на позитиве, он точно так же пройдет. Дарите всем вокруг позитив. Огромное спасибо телеканалу Кокше за приглашение, за то, что позвали, и за то, что поддерживаете. Всем землякам, кокшетавцам спасибо. Я чувствовал вашу поддержку, то, что вы были со мной мысленно, некоторые физически были в зале и поддерживали меня. Молодым конкурсантам, сказал молодым, будто самому 40, всем конкурсантам, которые хотят также участвовать в республиканских конкурсах, ну и в конкурсах более высокого масштаба, главное скажу вам, не бойтесь, пробуйте. Лучше попробовать и знать, нежели не попробовать и потом жалеть о своей ошибке всю жизнь. Поэтому участвуйте, пробуйте себя, побеждайте, и земляки вас всегда поддержат. Теперь это я на собственном опыте знаю. Всем до свидания, всем удачного дня.
Керемет, әділсізге де көптен көп рахмет. Алтындай уақытыңызды бөліп, бізге келгеніңізге алғыс білдіреміз. Өнеріңіз биіктерден көріне берсін. Көкшетаудың, жалпы Қазақстанның атын шығара беріңіз. Жаңағы армандарыңыз орындалсын. Көптен көп рахмет. Шақырғандарыңызға рахмет. Да, я думаю, очень интересно у нас была беседа с Адилем. Да. Хочется ему пожелать также творческих успехов и новых побед. Огромное спасибо. Және келесі орындалар әсем ән, әділ сіздің құрметіңізге арналады. Қабыл алыңыздар. Таң нұрлы болсын, ардақты ағайын, эфирде Көкшенұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы тікелей эфирде жұмысын ары қарай жалғастырады. Біздің байланыс нөміріміз 25-25-05. Сондай-ақ біз Көкшетау қаласының мақтан тұтар тұлғаларын ары қарай таныстыруды жалғастыратын боламыз. Бізде студиямызда бүгін Венгрия қаласында каратэден жарыстан жүлделі орын алған жеңімпаздар келіп отыр. Олай болса, таныстыра кететін болсам, Мира Бекжанова және Дамир Мурзалин бүгін бізде қонақта. Каратэші жеңімпаздарымызды құттықтап қояйық. Здравствуйте. Рады видеть вас. Расскажите, пожалуйста, подробнее сначала о вас и о конкурсе.
Меня зовут Мурзан Дамир, ее зовут Бекжан Амира. Мы соревнования проводились в Венгрии. Мы готовились около 2 месяцев на эти соревнования. Готовились очень долго. Конечно же, мы трудились и выступили как смогли и как получилось. Мира, сіздің көңіл күйіңіз қалай? Көңілге жақсы, рахмет. Осы 24-26 мамыр аралығында Венгрия мемлекетінің Дьор қаласында Европа чемпионатына қатысқан еді. Сол чемпионатта 20 мемлекет қатысып, 500-ге жуық қатысушылар қатысқан еді. Сонда біздің Дамир Көкшетау қаласынан, Ақмола облысынан қатысып, 2-ші орынды иеленген болатын. Жалпы Қазақстан құрамасынан 47 қатысушы барған едік. Бұл біздің спорттың атауы Кёкушинкай каратэ деп аталады. Жалпы құрамға ену үшін бүкіл Қазақстандық Кёкушинкай федерациясымен аттандық. Бізді дайындаған жаттықтырушы ол Нургалиев Руслан және Нургалиев Айша болып табылады. Сол жарысқа барған кезде 2 күнге бөлінген болатын. 1-ші күні жас өспірімдер татамиге шыққан, сол кезде Дамир татамиге шығып, 3 рет жекпе-жекке шыққан болатын. Соның 2-інде жеңіске жетіп, 1-інде жеңіліп, күмісті олжаладық. Керемет. Сіздердің біздің туымызды желбіреткен жеңістеріңіз жайында толығырақ әріптестеріміздің дайындаған ақпаратынан бірге тамашалайық. Көрермендеріміз сіздердің жеңістеріңіз жайында толық ақпаратты көретін болады. Назарларыңыз бізде болсын. Венгрия мемлекетінің Дьор қаласында өткен Еуропа чемпионатынан Дамир Мырзалин 2-ші орында еншілеп қайтты. Аталмыш чемпионатқа 20-ға жуық мемлекет қатысқан. Ғаламның мықтылары иық тірескен жарыста өңір спортшысы ерледі. Аталмыш әлемдік бәсекеде Дамир Мырзалин татами үстінде 2 спортшыны ойсырата ұтып, қанжығасына күміс медаль байлап қайтты. Мен Еуропа чемпионатында 3 ұрыс өткіздім. 1-ші қарсыласым Венгрия мемлекетінен болды. Оны осал тұсынан соққы дарытып, белгіленген уақытқа дейін ұттым. Ал келесі қарсыласым Румыния мемлекетінің азаматы болды. Дегенмен оны жеңу қиынға соқты. Сонда да намысты қолдан бермеуге тырыстым. Сөйтіп күміс медальға қол жеткіздім. Бұл облыс үшін зор мәртебе деп білемін. Бұл Дамирдің алғашқы жеңісі емес. Бұған дейін де ел чемпионатының бірнеше мәрте жүлдегері атанып үлгерген. Бапкері Руслан Нұрғалиевтің айтуынша, еліміздің құрама командасы турнирде 20 жүлделі орынға қол жеткізіп, үздіктер қатарынан көрінді дейді. Кёкушинкай каратэ спортымен облыс бойынша 400-ге тарта спортшы тыңғылықты айналысады. Араларында нәзік жанды қыздарымыз да бар. Құрама командада сенім артар каратэшілер көп. Ал биылғы жарысқа тоқталсақ, бұл жарыс өңір ішінде, ел ішінде несібелі болды. Себебі Еуропа чемпионатында Қазақстанның 47 спортшысы қатысып, 20 жүлделі орында қанжығаға байлап қайтты. Кёкушинкай каратэшілері дәл қазір әлем чемпионатына дайындықты бастап кетті. Аталмыш чемпионатқа дайындық дәл қазір қызу жүріп жатыр. Құрметті телекөрермендер, тікелей эфирде жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Біздің жүлделі спортшыларымызға қояр сауалдарыңыз, не болмаса ұсыныстарыңыз болса хабарласыңыздар. Байланыс нөмірімізді естеріңізге салатын болсақ 25-25-05. Ну что ж, а мы продолжаем беседу с нашими гостями. Дамир, вот расскажи, со скольки лет начал заниматься каратэ? Я каратэ вообще начал заниматься с 10 лет. Я уже хожу, ну, получается, 9 лет. И я сейчас имею черный пояс 1-дан. И вот. Жалпы жаңағы Венгрия қаласында болған жарысқа неше спортшы қатысты? Біздің қаламыздың атынан. Біздің қаламызда Ақмола облысына 2-іміз ғана қатыстық. Жалпы Қазақстан құрамасына өту үшін ел біріншілігін ұту керек. Сол ел біріншілігінен ұтып, құрама командаға еніп, елімізді сол Европа чемпионатымызда көрсеттік, туын желбіреттік. Керемет. Ну, я думаю, это у вас не единственные такие соревнования, да, в которых вы участвуете. Расскажите, пожалуйста, о других ваших достижениях. Вообще, вот, чтобы пройти на сборную Казахстана, мы проводили соревнования чемпиона Казахстана. Я тогда стал первым. И до этого, в 2018 году, я участвовал на чемпионате мира. Проводилось это в городе Астана, ну, сейчас как Нур-Султан. И там я завоевал 3-е место. И вот в дальнейшем
Надеюсь, что тоже будут дальше так занимать места. Может, только первые места. Тамир, сіз қазір неше жастасыз? Мне сейчас 17 лет. В августе вот 18 будет. Яғни сіз жас өспірімдер жаңағы категория деп жатамыз ғой, иә? Басқа деңгейге ауысасыз, иә? Иә, ауыз 18 жаста уже еркектер арасында төбесін. Ол жердегі жаңағы талаптар, ережелер басқаша шығар, иә? Иә. Мира, сіз неше жастағылар арасында? Жаңағы үлкен жастағылар? Үлкен жастағылар, иә, 18 плюс, яғни әйелдер арасында жекпе-жекке шығамын. Мен мысалға каратэмен айналысуды 8 жасынан бастағам, қазір 20 жылдай болып қалды. Осы кекушинка каратэмен айналысып атқанына. Енді Европа чемпионатына қатысқам, сол жерден әлем чемпионатына іріктеуге өттім. Енді бұйырса, Мәскеу қаласында қазан айында әлем чемпионаты өтеді. Сол кезде Қазақстан атынан жекпе-жекке шығатын боламын татамиге. Сол... Сіз нәзік жандылар мен жаңағы еркектер деп жатырмыз, иә? Талаптар әртүрлі ме, ережелер әлде бірдей ме? Ережелер татамиде барлығында бірдей, бірақ әрбір еркектің, әйелдің жүргізу техникасы татамиге шығу, төбелесу әртүрлі болып табылады. Еркектер олар көбінесе физикалық күш-қуатымен алады, әйелдер көбінесе техникасымен, ол өзінің физикалық күш-қуатына әлсіздігіне шамалы байланысты болып табылады. Жаңағы шет елге шыққан алғашқы жарыстарыңыз ба, әлде жыл сайын осылай шет елге асып тұрасыздар ма? Жоқ, шет елге мен 14 жастан шығып тұрмын. Осы оның алдында мен 2010 жылдары мысалға Малайзияда Азия біріншілігінде қатысқан, сол кезде екінші орын алғам. Кореяға барып Азия біріншілігінде де екінші орын алғам. Сосын Европа чемпионатына қатысып Болгарияда қатыстым, Арменияда, сонда үшінші орынды ол жалаған болатын. Көптеген елдерге бардық, мысалға әлем чемпионатына Ресейге бардық, болмаса Японияға бардық, Жапонияға барып қатысқан едік. Енді бұйырса, келесі әлем чемпионаты бізде Мәскеу қаласында өтеді, қазанда, сол кезде Қазақстан атынан татамиге шығатын боламыз. То есть это такое приятное и полезное. Вы и мир видите, да, и участвуете. Да. А, Дамир, в каких странах ты был? Я был в Южной Корее, в Болгарии, в Венгрии вот, и в России. Да. Вот каратэ, вот кто вообще привел заниматься? Родители, может, это? Или сам только желание появилось? Ну, получается, я, ну, когда мне было 10 лет, я вообще переехал в Кокшетау сюда. И я хотел вообще заниматься спортом. И не знал, какой вот вид спорта выбрать. Ну, сперва думал, может, бокс, футбол, ну, как обычно. И потом мама говорит, вот, в школе проводится карате, и говорит, может, давайте сходим вместе. И мы решили сходить. И вот с этого момента я вот занимаюсь карате уже. А в семье кто-нибудь еще занимается спортом? Нет, только я один. Дамир, сіз бүгінде қара белбеу иесісіз, иә? Амира, сіз ше? Мен де қара белбеу иесімін. Бұл жаңағындай, енді орысша айтқанда предел деп жатамыз ғой, жаңағы спорттың жеткен жетістіктерінің соңы емес пе? Жоқ, шарықтау шегі. Соңы емес. Тағы да қандай өтетін кезеңдері бар? Бізде каратэде қара белбеу алғаннан кейін оның дандары бар. Бірінші, екінші, үшінші, онға дейін бар. Бірақ онға дейін жеткен бір кісі, ол осы картаны қалаушы Масуда Цуяма болатын. Қазіргі дейін, қазіргі кезде оныншыдан ешкімде жоқ. Бірақ ол соңғы деңгей болып табылады, барлық адам бұған тырысады. Қара белбеуді алу үшін спортшыға не істеу керек, жаңағы қалай иеленеді оны? Қара белбеу алу үшін көп тер төгу керек. Көп уақыт онымен айналысу керек, қаншама күш кетеді, жеке жеміз тозады, өйткені ол өте қиын. Кейбір кездері бұл тастағын келеді, өйткені шаршайсың, қиын, бірақ оған жету ол әрбір каратэшінің мақсаты, арманы болып табылады, барлығы оған жете алмайды. То есть это такое, сейчас у вас есть цель вообще, вот прям до 10-го дана дойти? Сейчас есть цель до 10-го дана дойти, и самая главная цель сейчас успешно выступить на Кубке мира, поднять флаг нашего Казахстана, обрадовать, оправдать надежды наших тренеров сенсеев, это сенсей Руслан, сенсей Шу. Им особая благодарность, то, что они нас готовят, несмотря ни на что, стараются ради нас, оставляют свою семью, работу и приходят ради нас, стараются, чтобы мы показали хороший результат на турнирах.
Вот мне всегда было интересно, какие ощущения бывают, когда вот поднимается наш флаг такой? А среди щетельди. Да, да. Это, знаете, как незабываемое ощущение, потому что ты смотришь, да, и твой флаг поднимается, и ты гордишься, то, что ты это сделал. Конечно, тяжело бывает, но ради этого стоит. Это такая большая быть, да? Я үлкен татамилерде жаңағындай өнер көрсетіп жатсыздар, иә? Жаңа қарсыластар қалай болды? Шетелдегі қарсыластарыңыздың тактикалары басқаша ма, қалай болды? Менің ойымша өзге бір әсер болған сияқты. Иә, шетелге шыққан кезде татамидегі қарсыластар олар өзгеше болады, өйткені олардың техникасы бөлек. Еуропа мемлекеттерінің спортшылары көбінесе антропологиялық жағынан үлкен сондай ірі болып келеді, ұзын бойлы, олар көбінесе аяқпен жасауға тырысады, өйткені олардың бойы ұзын болғандықтан аяқтары да ұзын болып келеді. Өте мықты Европа мемлекетінің спортшылары. Мысалға, Азия мемлекетінің спортшылары Жапония, Қытай, олар шапшаң тез. Ал Европа мемлекеттері ірі, сонда үлкен физикалық қуаты жақсы болып келеді. Каратэнің өзі шығу тарихы да Қытай жаңа Жапон елдерінен шыққан елдерінен, иә. Олармен жаңағы татамиде кездесу ерекше қорқынышты ұялататын сияқты ғой, иә. Жапон мемлекетінің спортшыларымен шыққан кезде өте қиын, психологиялық жағынан қиын, өйткені ойлайсың, олар өте мықты, оларда барлығы бар, олар дайындаған, олар шығарған, бірақ татамиге шыққан кезде бәрін ұмытып жеңуге тырысасың. Да, вот как проходит вообще ваши тренировки, сколько в день, может, раз занимаетесь? Мы занимаемся один раз в день, но тренируемся в неделю 6 раз. Понедельник, среда, пятница проходит, ну, обычно бег, пробежки, вот все это делаем. А вторник, четверг, субботу уже интенсивно бьем по подушкам, уже готовимся индивидуально по технике. И, ну, как получается, и иногда физику делаем, а по субботам обязательный спарринг. Сіздер жалпы осындай үлкен жарыстарға шақырту аласыздар ма арнайы? Әлде өздеріңіз ұсыныс жасайсыздар ма осында қатысуға? Біз шақырту аламыз. Бізде жалпы біздің федерациямыздың бүкіл Қазақстандық Кикушин Каратэ Федерациясының президенті Найзабеков Тажмұрат Толбайұлы, ол Қазақстан құрамасын жасайды. Сол Қазақстан құрамасына кіреді Қазақстан біріншілігінде орын алған спортшылар. Соларды біріктіріп, бір құрама командасын жасағаннан кейін бізге нақты айтылады, біз қай жаққа барамыз, қайда дайындалу керек екендігі. Сіз енді Дамир түсінікті, студент, қолы көбірек бос. Сіз әйел адам болғаннан кейін, сізге қалай қиындық тудырмай ма осы? Жаттығу күніне 6 рет болады дедіңіз ба? Аптасына 6 рет болады дедіңіз ба? Сізге бұл уақыт қиындық тудырмай ма? Уақыт қиыншылығы бар, тапшылығы. Бірақ бәрін үлгерге тұрсамыз. Шалпы мен Азаматты қорғаныс көпсалық жоғарғы колледжінде оқытушы мамандығын жұмыс жасаймын. Түстен кейін түс қайта жұмыс уақытынан бос мен жаттықтырушы болып балаларды жаттықтырамын. Одан кейін бос күндері, бос уақытта өзім жаттығам. Жалпы уақыт тапшылығы бар. Вот мы сейчас говорим только о каратэ. Вот, может, расскажите о себе, о вашей семье подробнее. Я студент Государственного университета Шоканова Алиханова, учусь в первом курсе, ну, как бы уже закончил первый курс, сессию все закрыл после соревнования. Сейчас, ну, в семье я один, считаюсь, и как бы, ну, хожу, только вот тренируюсь и учу. А других увлечений таких нету, да? Пока есть цель, я хочу вот, добиться, хочу первое место, не второе, уже первое хочу, видите? На чемпионат мира ничего. Ол қашан болады? Алдағы жарыс. Алдағы мен қатысатын жарыс, ол Мәскеу қаласындағы әлем чемпионаты. Дамир бұйырса Евразия кубогіне Барнаул қаласында қатысады. Біздің қаламызда жалпы осы атаулы спорт түрі жақсы дамып жатқан сияқты. Менің ойымша жалпы естуім бойынша осы спорт түрінен көптеген спортшылар жүлделі оралып жатады. Біздегі осы жағдай қалай жасалған? Жалпы қаламызда, Көкшетау қаламызда Кикушин каратэ жақсы дамыған. Өйткені бізде өте жақсы жаттықтырушылар бар, жақсы мысалға спорт залдар бар. Біздің балалар, осы біздің Дамир сияқты нәтиже көрсеткен балаларға қарап, спортпен жаттығуға талпына тырысады. Көптеген мысалға осы әлеуметтік желі арқылы, болмаса осы біздің теледидарға шығу арқылы балалар осындай
спорт түрі бар екендігін, осындай жетістіктерге жетуге болатындығын көре тұрып, олар бізге спортзалға келіп жаттығып, жазылып, жаттығумен айналысады. Жалпы өте маңызды зат ол қаржылық жағынан. Өйткені барлық адам, мысалға шетелге өзінің қаражатымен бара алмайды. Біз мысалға өзіміз екеуміз Ақмола облысынан федерациядан шарысқа шыққан едік. Бізде барлығын осы Венгрияға ақшалай түрде, қаржылық түрде көмектескен ол біздің федерациямыз, бүкіл Қазақстандық Кекушинка федерациясы. Бірақ біз олимпиадалық емес спорт болғандықтан бізде кішкене қаржылық жағынан қиындық туындатады. Біз шетелге әрқашанда өзіміздің ақшамызбен, қаржыларымызбен бара алмаймыз, мемлекеттен көмек күтеміз дегенде. Сол себепті балаларымызды, жалпы көптеген спортшыларды, жас өспірімдерді, кішкентай балаларды спортпен шұғылдануға шақырамыз. Қандай каратэ болсын, бокс болсын, футбол болсын, бәрібір әйтеуір балалар спортпен айналсын, далада жай жүрмей, өзінің бос уақытын үнемдеп, жақсы бір бағытқа арнасын, дұрыс болады, иә? Мира ханым, сіз өзіңіз жаңағы кішкентай балаларды үйретем деп жатсыз. Қай уақытта сізге қалай жазылуға болады? Біздің көрермендерімізде сұрақ туындап отырған шығар. Қандай? Бізде жалпы Көкшетау қаласы бойынша 7 спортзал бар. Әрбір Көкшетау қаламыздың микрорайон, шағын райондарында бар. Мысалға автогородок дейді, базар жақта, рынок жақта, өзім мысалға арба жақта жұмыс жасаймын, Истокия жақта бар, вокзал жақта, Көктем жақта. Ол баланың уақытын үнемдеу үшін, үйдің қасында жақын жерде барып келу үшін. Мен өзім арба жақта сауда үйінде жұмыс жасаймын, сол жерде балаларды жаттықтырамын. Көптеген 4 жастан бастап, 15 жасқа дейін балаларым бар. Олар да жарысқа шығып, өзінің нәтижелерін көрсетіп жатыр. Жақында мамыр айында жеңіс күніне арналған жарыс болды. Бізде Петропавл қаласында халықаралық жарыс сұңқар деген. Сол кезде менің шәкірттерім Пак София және Екатерина Эле деген қыздарымыз, нәзік қыздарымыз сол халықаралық жарыста 3-ші орынды иеленген еді. Сол жарыста біздің Көкшетау қаламыздың спортшылары өз өнерін көрсетіп, жақсы деңгейде болды. Оннан артық алтын медаль алып келген еді Көкшетауымызға. А вот каратэ подразделяется на, по направлению каратэ до есть, каратэ киокушинкай. А чем между собой они отличаются? Различия. У них есть различия. У нас киокушинкай каратэ является полноконтактным видом спорта. У нас вот прям со всей силой бьют, как говорят, да, и руками, и ногами. А каратэ до это олимпийский вид спорта. Там не со всей силой, там есть фиксация удара. В чем различие вот? Көптен көп рахмет. Дәл қазір біз керемет сұхбатымызды үзе тұрып, арнаға әсем әнді арнағымыз келіп отыр. Құрметті телекөрермендер, бізбен бірге болыңыздар. Алға,
Құрметті телекөрермендер, біз жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Сіздердің естеріңізге сала кетейік, тікелей эфирде Көкше Нұры таңғы танымдық көңілі ашар бағдарламасы жұмысын ары қарай жалғастырады. Және біздің студиямызда бүгін Венгрия қаласында Кикушинка каратэден жеңімпаз атанып келген спортшыларымыз келіп отыр. Олай болса, сұхбатымызды ары қарай жалғастырайық. Дамир, расскажи вот о самой поездке, впечатлениях. Впечатления были шикарные, можно сказать, потому что, ну, как все равно Европа есть Европа. В Венгрии было, ну, мы были в городе Дёр, но мы через перелет, получается, долетели до Москвы, а с Москвы в Будапешт. А с Будапешта мы уже 2 часа на автобусе ехали в город Дёр. В Дёре было, ну, как красиво, и ну, ты смотришь на этот город и восхищаешься просто. И мы, ну, как, конечно, очень много фоткались. Но все ожидаемо было. И у нас, ну, я завел очень много друзей по всему Казахстану. Ну, много регионов ездил, с многих областей. И, ну, как, мне очень понравилась поездка. И я думаю, то, что в дальнейшем я тоже так буду выезжать. И хочу тоже побывать еще много где. А среди, вот, которые из других стран участвуют, есть какие-нибудь друзья, может, появились тоже? Ну, конечно, вот в финальном бою мой соперник после боя подошел, мы, ну, как на английском так, пообщались немножко. Ну, конечно, тяжеловато было, но мы познакомились, вот, ну, как бы в Инстаграме, вот, и вот мы сейчас в дальнейшем общаемся. Керемет. Шынымен де осында керемет үлкен жарыстар сіздерге әлемді көруге мүмкіндік беріп отыр, я, бір жағынан қараған кезде. Мира, сіз өзіңіздің әсеріңізбен бөлсеңіз. Жалпы, осы жарысқа барған жолымыз өте қызықты болды. Өткені, Қазақстанның әр түрлі аумақтарынан жиналып бірнеше спортшылар, 47 спортшы бардық. Сол жерде өзімізге, өзіміздің достарымызды таптық. Сөйлесу барысында өзіміздің қызығушылығымызға байланысты бөлініп, сөйлесіп, достасып кеттік. Жалпы, Венгрия өте әдемі мемлекет болып табылады. Онда көп тарихи ескерткіштер, жалпы, табиғатына сөз жоқ, өте әдемі екен. Жалпы жарысты ұйымдастырушыларда, жарысты жақсы деңгейде ұйымдастырды. Бізге өте ыңғайлы, өзімізді жақсы сезіндік. Қазақстаннан көп адам барғандықтан, 47 адам шетелде жүрмегендей болдық. Өзіміз спортзалда еркін сезіндік. Керемет. Дәл қазір біз сұхбатымызды үзе тұрып, 6-шы маусымға арналған жұлдыздар жорамалына кезек берейік, бірге тамашалайық. Овны. Многим овнам сегодня придется жить как на вулкане. Это может и интересно, но такой накал страстей выдержать непросто. Вам придется смириться с тем, что в любви не все спокойно и гладко. Тельцы. На службе, вероятно, непростая ситуация. Начальство может задеть достоинство тельца, чего делать не следует. Телец способен затаить эту обиду и ждать часа мести. А мстит он тайно и жестоко. Проявите гибкость, поищите новые подходы к решению возникшей проблемы. Абсурдная на первый взгляд идея на поверку окажется просто блестящей. Близнецы. Удачный период для операции с недвижимостью, решения наследственных вопросов. Быстро реагируйте на все поступающие деловые предложения. Многие из них заслуживают вашего внимания. При необходимости можно заняться оформлением любых документов. Раки. Сейчас вы можете не просто менять место работы, но и освоить незнакомый вид деятельности. В ближайшее время появится чуть больше свободного времени. Используйте его для встреч с друзьями и коротких путешествий.
Львы. Этот день полезно провести в уединении, подальше от суматохи и суеты. Это даст возможность набраться сил, переварить впечатления, разобраться с мыслями и просто расслабиться. В делах старайтесь подтянуть хвосты, закончить нужную работу, вечером хорошо принять ванну, почитать книгу и посмотреть фильм. Девы. День символизирует травмы, несчастные случаи. Девы могут оказаться виновником неприятного происшествия. Будьте осторожнее с острыми предметами и электроприборами, а также за рулем и во время занятий спортом. Весы. Сегодня весы будут удачливы в профессиональной сфере. Многим будет льстить похвала, поощрение. Если на работе могут возникнуть мелкие неурядицы, не придавайте им особого значения. Постарайтесь закончить текущие дела, чтобы не оставлять за собой долгов. Скорпионы. Сегодня многие из вас легко осуществят задуманное, занимаясь восточными практиками, китайской гимнастикой, цигун, йогой или одним из видов боевых искусств, вы достигнете внутреннего спокойствия и улучшите свою физическую форму. Самое время начать придерживаться здорового образа жизни, отказаться от вредных привычек, излишеств в питании и больше двигаться. Стрельцы. Довольно противоречивый период. Кто-то рискнет и окажется в выигрыше, а кто-то крупно проиграет. Будьте крайне осторожны, прежде чем принять важное решение. Козероги. Звезды сулят козерогам личный рост, развитие талантов и способностей, возрастание коммуникабельности. Какими бы ни были заманчивыми перспективы, в первую очередь вам нужно обустроить свою личную жизнь, заняться семейными делами. Водолеи. Вероятно, депрессивное состояние. Оно может выражаться в нежелании сопротивляться невзгодам и в отсутствии надежд на будущее. Это состояние можно сгладить при помощи медитации, духовных практик, молитв, занятий йогой, всего, что приводит ум в состояние спокойного созерцания. Рыбы. Положение планет будет побуждать рыб возводить неприступные стены в доме, укреплять границы. Это состояние может превратить их в дом в крепостную тюрьму. Надо доверять соседям. Дружелюбие и гостеприимство поможет укрепить ваше жилище. Бізді тамашалап отырған көрермен қауымға тағда қайырлы таң дейміз. Көкше арнасымен бірге ояныңыздар, және де күн сайын көптеген танымдық ақпараттарға қанығыңыздар дегіміз келіп отыр. Біздің байланыс нөміріміз 25-25-05, және де біз спортшыларымызбен сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Расскажите о подготовке к боям. Вы, получается, здесь сначала подготовились и там, да? Вот как подробнее. Да, правильно. Мы сейчас готовились вот в Кокшетау, как я говорил, 2 месяца, а потом мы выехали в Астану на сборы. Сборы проводились 3 дня, и мы тренировались с утра и вечером. Ну, нам говорили там соблюдать диету и так далее, да. А в дальнейшем мы как вылетели, выехали в Будапешт, ну, в Венгрию, получается. Мы там начали тоже заниматься, когда остался один день до соревнования, ну, как получается, ну, тренировочная разминка, как говорится, чтобы в дальнейшем травм не было. Потом перед боями, ну, это само собой, перед выходом на татами мы подготавливаемся, делаем разминку и готовимся на бой. Получается, бои у нас проходили в первый день и во второй день. В первый день юношеские, а во второй день, ну, как говорится, мужчины и женщины. В первый день я выступал, а во второй день выступала сэмпай. Ну, сэмпай — это как ученица, да. И получается, в первом бою я встретился с венгром, и мы бились долго, ну, получается, как долго. У нас бой проводится 2 минуты, и мы бились около минуты. И я его выиграл досрочно, пробив его в живот. А в дальнейшем, во втором бою, я встретился с румыном. А этот бой был, ну, как, чуть-чуть немножко тяжеловатый, но все-таки в конце я дожал его и тоже пробил. А в третьем финальном бою, когда мы бились за золото, я проиграл по очкам, так как получил, пропустил в голову удар. Жаңағы жарыс кезіндегі ережелер қандай? Ұпай санын жинау үшін не істеу керек? Ұпай санын жинау үшін татамиге шыққан кезде қатты ударымен адамды мысалға нокаутқа жіберу болмаса, каратэде тағы аяқпен басқа тепсең, очко жинауға, балл жинауға болады.
сол біз сонда ережелер болды. Қолмен мысалға тек денеге ғана қорамыз, басқа ұрмаймыз. Аяқпен басқа да ішке де, аяққа да ұруға болады. Солай ұпай жинайды. Бұл бірінші ол қатты удар тебу, мысалы нокаут алу, нокдаун алу, ал екінші ол көп ударларды жасау. Егер де бір татамиге шыққан екі жарысқа қатысушы біреуі жай тұрып, тұрып қалса, біреуі көп удар жасаватса, ұтады. Кім көп удар мысалға жасады, соққы жасағандар ұтады. Өйткені бірінші дым жасамай татамиде жай тұрған болып табады. Болса, я думаю, уже пришло время нам переключиться на прогноз погоды. Я думаю, будет интересно нашим дорогим телезрителям узнать, какой ждет сегодня день у них. Да? Я олай болса, 6-шы маусымға арналған ауа райы болжамын сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Құрметті телекөрермендер, күн сайын ауарай болжамын қарап отырыңыздар. Жаз келгенімен күн әлде құбылмалы, сондықтан да ауарай болжамын қарап, ауарайына байланысты киініп жүріңіздер. Өкінішке орай біздің эфиріміздің уақыты аяқталуға таяп қалды. Сіздерде қазір керемет мүмкіндік жақындарыңызға сәлемдеріңізді жолдап, не болмаса жаңағы өзіңіздің спортзалыңызға, оқушыларыңызды шақыруларыңызға болады. Сіздерге сіз. Хотелось бы поблагодарить наших тренеров, это Нургалиева Руслана и Нургалиева Айшул, за то, что вкладываете в нас душу, за то, что тренируете, оставляете всю свою семью, работу и вкладываете в нас свое драгоценное время. Хотелось бы еще спасибо сказать президенту Всеказахстанской организации Кёкушинкай Карате Назарбекову Шахану Тажмурату Толбаевичу. Спасибо вам за то, что верите, включаете на сборную Казахстана. Мы будем стараться оправдывать ваши надежды. Спасибо ребятам, которые с нами в спортзале тренируются, которые вкладывают в нас тоже свое драгоценное время, держат нам подушки, психологически, морально готовят нас. Это наши черные пояса, ребята, коричневые пояса, старшие ученики. Спасибо вам, спасибо нашим родителям. Спасибо моим родителям, спасибо родителям Дамира, то, что они верят в нас, поддерживают нас в любом случае. Да, мы работаем, мы учимся, тренируемся, но при этом наши родители помогают нам во всем, стараются за нас что-то сделать. На работе тоже спасибо моей работе, колледжа гражданской защиты. Спасибо вам большое, то, что помогаете, уделяете время, входите в мое положение, отпускаете на тренировки. Еще хотелось бы сказать всем родителям спасибо нашей федерации, которые поддерживают, даже в социальных сетях пишут нам поздравления, поддерживают нас. И мы всех приглашаем заниматься спортом. Кёкушинкай карате – это физическая мощь. В первую очередь, это дисциплина, воспитание. Приходите, занимайтесь спортом, мы вас всех ждем. Наши залы, двери наших залов всегда открыты для любого ученика. Дамир, сізде өзіңіздің атаныңызға, жақындарыңызға, сәлем жолдауыңызға болады. Привет, мам, пап. Спасибо всем, конечно, тренерам, как Мира сказала. И спасибо друзьям, всем, всем, всем. Я менің ойымша, осындай керемет үлкен жарыстарда жеңіс алу үшін ең алдымен осы жақындарыңыздың қолдаулары, жақындарыңыздың, туған-туыстарыңыздың, достарыңыздың, жаңағы әріптестеріңіздің қолдаулары, жылы сөздері үлкен әсерін тигізетін сияқты, я менің ойымша.
оларға қолдау көрсетіп отырғанына біз де алғыс білдіргіміз келіп отыр. Өйткені осындай үлкен жарыстан жеңіспен оралғандарыңызға біз шын жүректен қуаныштымыз. Осындай үлкен жарыстардың жеңістеріңіз көп болсын. Алдағы жаңағы үлкен жарыстарға тағы да қатысқалы отырсыздар ғой. Жоспарларыңыз сәтті орындала берсін дегіміз келіп отыр. Біздің туымызды биіктен көрсете беріңіздер. Да, Балауса, я тебя поддерживаю. Я хочу пожелать вам, чтобы вы только достигали новых побед, чтобы наш флаг всегда поднимался за рубежом, так только на первых местах. Я думаю, что у вас все для этого есть, вы этого добьетесь, уверен. Желаю вам вот новых побед и удачи. Я балаларды тәрбиелеу ісіндегі жұмысыңызда, Мира ханым, сәтті болсын. Біздің керемет балапандарымызда үлкен батыр қылып өсіре беріңіз. Көптен көп рахмет, құрметті көрермендер, біз осы жерден Көкше нұры танымдық көңілі ашар бағдарламасының кезекті шығарылымын аяқтаймыз. Әрбір арайлап атқан таңдарыңыз шуақты болсын десеңіздер, Көкше телеарнасымен бірге ояныңыздар. Аптадан айға, айдан жылға аман есен жете беріңіздер. Аман сау болыңыздар. Бүгінгі эфир тізгін ұстаған менің әріптесім Нұрсұлтан Ибраев. И моя прекрасная соведущая Балауса Жаксыбай. Смотрите утреннюю программу Көкше нұры каждый будний день ровно 7:30. Ну а у нас на этом на сегодня все. Желаем всем позитивного настроя, ярких событий и великолепного настроения. До новых встреч в эфире. Қайда, табамын қалайда, түсімдегі қыз.